Спортпен кез келген жасты айналысуға әбден болады. Пайғамбар жасынан асса да салауатты өмір салтын ұстанатын жандар аз емес. Солардың 100-ден астамы Оралда жиылып, спартакиадада бақ сынасты. Жарқылға толы жарыстарға арнаның түсірілім тобы куә болып қайтты. Спартакиадаға 11 ауданнан арнайы келген жандар қатысты, тіпті Шалғай елді мекенінен арнайы келген әуесқой спортшылар да бар. 63 жастан асқан батыс қазақстандықтар арасындағы мұндай ауқымды жарыс алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Сондықтан да қатысушылар бойынан толқыны сезіледі. Ойындар легі басталар алдында облыс әкімінің орынбасары оларға сәттілік тіледі. Ардагерлер арасындағы облыстық спартакиаданың ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Қариясы бар елді қазынасы бар дейді. Не бүгін біздің қарияларымыз, ардагерлеріміз өзінің жеке үлгісімен барша өңірдің тұрғындарына, өңіріміздегі облысымыздағы жас ұрпаққа салауатты өмір салтын және спортпен айналысудың шынайы бір белгісін көрсетіп жатыр десек болады. Бұл жарысқа қатысуға бел буғандар уақытты ырқына көндіріп, жүректегі жастық алауын жалындатқан жандар десе болады. Жарыс барысында бірқатары өз туралы ақпаратпен бөлісуге асықты. Шыңғырлау ауданынан қатысып отырмын. Мынау енді болып жатқан үлкен жарыс қой, соған қатысуға келген мен. Соған қатыстым. Шахмат ойнадым. Волейбол спорттың ең белсенді түрінің бірі, күш-жігер мен шыдамдылықты талап етеді. Қатысушылар дәл осы спорт түрінен керемет ойын өрнегін көрсетті. Ойын тартысты өрілді. Атап өтерлігі, спартакиада алғаш рет ұйымдастырылып отырғанмен аяқсыз қалмайды. Ардагерлер кеңесінің ұйымдастыруыменен бірінші рет облыста мынандай спартакиада өтіп жатыр. Бұл біздің тәуелсіздік жылдығына арналып өтіп жатқан шара. Бір сөзбен айтқанда, бұл физкультура мен спортты дамытуға үлес қосып жатырмыз. Сондықтан бұл бастамасы болса, жылдың аяғына дейін басқа теннис, басқа да шаралар өткіземіз. Мына Жәнібектен, Қазталовкадан әдейі келген ұйымдастырушыларға, спортсмендерге көп рахмет айтамыз. Волейболдан бөлек дойбы, шахмат және тоғызқұмалақтан мықтылар анықталды. Спартакиадаға 100-ден астам адам қатысты.